Білім күні әр қайсымыз үшін ерекше мереке. Әр мектепте алғашқы қоңырау соғылып, жаңа оқу жылы басталды. Бәйтерек ауданы Жалын ауылының тұрғындары бұл күні аса қуанышты, себебі оқушылар енді жаңа ғимаратта білім алады. Арнамыздың меншікті тілшісі Мөлдір Садырғалиева жаңа мектеп ашылған Жалын ауылында бізбен байланысқа шыққан болатын. Ендеше сөз кезегін Мөлдірге береміз. Сіз эфирдесіз. Рахмет, әріптестер. Жалын орта мектебі 1999 жылы ашылған болатын. Енді жаңа оқу жылында қуаттылығы екі есе артқан жаңа мектеп ғимараты қолданысқа берілді. Бүгінде бұл жерде Балдәурен шағын балаларға арналған орталық, зертханалар, арнайы шеберханалар, спорт залда бар. Байтерек ауданының Жалын ауылында соғылған алғашқы қоңырауға облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов те қатысып, жасалған жұмысқа өз бағасын берді. Жаңа ғимаратта 14 оқу кабинеттерімен қатар мультимедиа кабинеті, спорт зал, асхана да қарастырылған. Оқушылардың спортпен шұғылдануы үшін мектепте футбол, дойбы, шахмат үйірмелері де жұмысы басталды. Жалын негізгі орта мектебінде 21 ұстаз қызмет етеді. Жалпы барлық қызметкерлерді қосқанда 31 саны. Жаңа мектебімізде бізде барлық инвентарлармен, барлық құрал-жабдықтармен жабдықталған, қамтамасыз етілген, толықтай білім алуға, толықтай жаңағы мүмкіндік жағдай бар. Тапсырыс КПО Бибек компаниясының демеушілігімен орындалып, тіпті физика, химия кабинеттерінің зертханаларының барлық қажеттіліктері аталмыш ұйым атынан жабдықталған. Құрылыс енді ақпан айында басталған, бүгінгі 1-42-ке дайындап тапсырысқа енгізіп отырмыз. 1-42-ті оқушыларымыз, бүлдіршіндеріміз ертеңнен бастап оқуға полностью кіріседі. Енді айтылғандай, бұл мектеп күркіл панельді схемамен салынған панельдерден бүкілісі енгізілген. Енді бастауыш кластарға бөлек спорт залы бар, школға дайындық бар, сондай асханасы бар бөлек, бүкілімен қамтылған. Балаларымыздың қауіпсіздігі де естен шығарылмай, 20 бейне бақылау камерасы, арнайы 5 апаттық шығу есіктері орнатылған. Қазіргі таңда 47 оқушы тіркелген бұл мектептің әр кабинеті заман талабына сай ғаламтор желісіне қосылған. Бұдан басқа ұлдар мен қыздарға бөлек арналған технология кабинеті де жұмыс жасауда. Сөз кезегін әріптестеріме жолдаймын. Рахмет, әріптестер. Я бүгін білім күні, кезекті жаңа оқу жылы басталды. Оқушылардың жазғы демалысы аяқталып, білім ордасы ұстаздарымен қауышып жатыр. Біз Орал қаласындағы нөмір 42-ші Ақниет гимназиясындағы салтанатты шарадамыз. Ақниет гимназиясы білім күнінде қайта есігін айқара ашты. Ұстаздар мен шәкірттер мерекелік көңіл күйде, дәстүрден жаңылмай, ата-аналар да бұл сәтке ортақтаса келіпті. Жиналғандарды Батыс Қазақстан облысы әкімінің аппарат басшысы Нұрділда Ораз құттықтады. Өткен оқу жылында мектептен түлеп ұшқан 103 түлектің 55-і мемлекеттік гранттың иегері, 14-і шетелдік оқу орнының грантын иеленген. Оқушылардың оқу-тәрбие үрдісіндегі жетістігі өз алдына, білім сапасы да көңіл қуантарлық. 2023-2024 оқу жылында нөмірі 42-ші Ақниет гимназиясында 2405 бала білім алмақ. Оның ішінде 229 балақай 1-ші сыныпқа қадам басты. Қуана шаттық мереке, жадырап бүгін бір әлем. 2012 жылы жаңа ғимаратқа көшкен білім ордасында жыл сайын білім алушылардың қатары артып келеді. Биылда оқушылардың олимпиадалар мен білім бәйгесінде озық шығуына жағдай жасалмақ. Жаңа оқу жылында оқу процесіне бір қатар жаңашылдық енгізілгелі отыр. Биылғы оқу жылының ерекшеліктері ретінде 2-ші сыныптан орыс тілі, 3-ші сыныптан бастап ағылшын тілі оқытылады. Сонымен бірге биылғы оқу жылында біртұтас тәрбие тұжырымдамасына және экологиялық білімге ата-ана мен жұмысқа ерекше көңіл бөлінеді. Білім күнін балалармен қоса ата-аналар да асыға күтеді. Бала шәкірт бір жасқа есейіп, білім ғылымды игеруге деген қызығушылығы артады. Ұл-қызының 1-ші сыныпқа аяқ басуы ұстаз ана үшін екі есе қуаныш. 1-42 білім күні мен ең бірінші өзім қызмет ететін номері 42-ші Ақниет гимназиясының ұстаздарын, әріптестерімді шын жүректен құттықтаймын. Екіншіден, біз үшін, отбасымыз үшін бүгін үлкен қуанышты күн. Кішкентайымыз Еркеназ мектеп табалдырығын аттап, номері 42-ші Ақниет гимназиясының 1-Б сыныбына қабылданды.
мектеп табалдырған аттаған барлық білдіршіндерге сәттілік, қадамдары оң болсын, сабақтарын жақсы оқысын. Білім күні құтты болсын. Бүгін мен мектепке келдім, жаңа дос таптым. Әттер өренген маған ұнайды. Ағниет гимназиясы қалалық білім беру ордаларының ішінде үздік үштікте мектеп ұжымы дарынды шәкірттердің есімімен, жетістігімен мақтанады. Білім күніне арналған алғашқы тәрбие сағатының тақырыбы «Мектебі мейірім мекені» деп аталады. Ендеше білім күні құтты болсын. Сөз кезегін әріптестеріме жолдаймын. Қайырлы таң баршаңызға. Сіздерді ең жарқын мереке 1-ші қыркүйек білім күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Дәл қазіргі уақытта біздер эстетикалық бағыттағы гимназияның маңындамыз. Бұл мектепте 1700 оқушы білім алады. Оның 250-і мектеп табалдырығын алғаш рет аттағалы тұр. Биылғы жылы біздер 6 бірінші сынып қабылдаған болатынбыз, орыс және қазақ тілдерінде. Сонымен қатар 10-ші сыныпқа тереңдетіп оқыту мақсатында ағылшын тілінен, жаратылыстану бағытынан, математика бағытынан қазақ тілінде алғаш рет оқушыларды 2 сыныпқа 40 оқушы қабылдадық. 1-ші қыркүйек білім мен жаңа ашулардың, жетістіктер мен жеңістердің, жаңа достар мен жаңа тәлімгерлердің, қызыққа толы сәттердің басталу күні. Бұл күн барлығымыз үшін маңызды, үлкендер үшін де, кішілер үшін де бірдей қымбат. Өйткені адам қандай да бір жетістікке жетсе де, ол білім арқасында. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев атап өткендей, цифрлық дәуірдегі жаңа білім мен дағдылар арқасында жаңа буын табысқа жетуіне тілектеспіз. Құрметті отандастар, баршаңызды 1-ші қыркүйек күні білім күнімен құттықтаймын. Шыны керек бұл білім өзіміздің ата бабамыз айтушы еді, оқу білім бұлағы, білім өмір шырағы деп. Сондықтан маңызды біздің болашағымызға, біздің жастарымызға маңызды күннің бірі осы білім күні. Білім күнінде ерекше алғыс пен ризашылығымызды балаларға білімнен бөлек махаббатын, жылулығын, уақытын беретін ұстаздарға білдіргіміз келеді. Бұл мектепте 146 оқытушы бар, оның 30-ға жуығы жоғарғы сынатты деңгейге ие. Биылғы жылға үлкен бағдар алып отырмыз. Сонымен қатар мектептің жаңа моделі жасақталды. Бұл digital art бағытындағы модель. Бұл дегеніміз жаңағы балалардың шығармашылығын цифрлық сауаттылығымен кіріктіре отырып, ары қарай пысықтайтын жаңа бағдарламалар кіріктіріліп жатыр. Бұрын атап өткендей, эстетикалық бағыттағы гимназияда 1700-ге жуық оқушы білім алады. Бұл санның көптігіне байланысты оқушылар 3 ауысымда оқуға мәжбүр. Тағы да айта кететін жайт, былтыр бұл мектепте digital art бағыты пайда болды. Бұл бағыт оқушыларға цифровизациялау мен технологияны пайдалануға мүмкіндік береді. Ал енді сөз кезегін өзімнің маңғыстаулық әріптесім Жасұлан Мұқан өзіңізге беремін. Рахмет Айдана, иә, бүгін 1-ші қыркүйек елімізде білім күні. Оқушылар 3 ай демалысты өткізіп, білім ордасына қайта оралды. Біз дәл қазір Ақтау қаласындағы алғашқы қоңырау соғылғалы тұрған нөмірі 28-ші жалпы білім беретін мектепте тұрмыз. Мұнда 2500-ге жуық оқушы білім нәрімен сусынданатын болады. Жаңа ғасыр басында егемен еліміздің заман талабына сай бой көтерген білім ордасы 2001 жылы пайдалануға берілген. Мектеп ұжымындағы мұғалімдердің мақсаты оқушылардың шығармашылық қабілетін дамыта отырып, заманға сай тұлға етіп тәрбиелеу. Қаласындағы 29-шы шағын ауданда орналасқан нөмірі 28-шы жалпы білім беретін мектеп іске қосылғалы бері 22 жыл ішінде жеткен жетістігі аз емес. Өткен жылы 106 оқушы 11-ші сыныпты тәмамдаса, соның 3 үздік аттестатқа ие болған, ал 2 оқушы алтын белгі иеленген. Жалпы мектеп тарихында 16 оқушы алтын белгі алған. Мұғалімдер бұл көрсеткішті одан әрі жоғарылатуды жоспарлап отыр. Биылғы жаңа оқу жылында негізгі ерекшеліктердің бірі 1-ші және 4-ші, яғни бастауыш кластың оқушылары түгелдей тегін ыстық тамақпен қамтылатын болады. Біздің биылғы оқу жылында 2500 оқушы білім алады. Жалпы біздің мұғалімдердің сапалық құрамы 56%. Биылғы оқу жылында бізге қажет мамандарды Білім министрлігінің 57-ші бұйрығы бойынша конкурс негізінде қабылданды. Қазіргі таңда 13 мұғалім қабылданды.
қабылданды. Оның ішінде жас мамандар бар. 28-ші жалпы білім беретін мектептің ағылшын пәні бойынша жұмысқа кірдім. Осы биыл мен үшін өте керемет жыл деп айтсам болады. Алғашқы жұмыс орным, жалпы жоспарым балаларға сапалы білім беріп, өз мамандығымды, өз білімімді ары қарай жетілдіру. Мұғалім деген мектептің кәдімгі үлкен айнасы, сол мектептің жүрегі, ұстаз деген өз баласын сырып қойып, өзгенің баласын айналайын дейтін халық. Қай уақытта да мұғалімнің бойынан ең ізгілікті қасиет мейірімділік болу керек. Мейірімді мұғалім бүкіл баланы өзіне тарта алады, соны жақсы көре алады, бауырына баса алады. Бауырына басып жақсы көрген бала, оқушы әр уақытта да өзінің жақсы жемісін көрсете алады. Біріншісі ата-аналарын бүгінгі білім күнімен құттықтаймын. Біздің 28-ші мектеп ел тәуелсіздігінің 10 жылдығына арналып салынған мектеп. Талай осы 33-ші тілектерімізді қабылдап жатырмыз. Мектебіміздің білім сапасы 50%-ден асады. Қазақ елімізде саналы ұрпақтар көп болсын. Бірінші қыркүйек мұғалімдер мен оқушылар үшін ерекше мереке. Ақ көйлек киіп, қызыл галстук тағынған ұлдар мен ақ бантикпен әдемленген оқушы қыздардың жүректеріне толқыныс, жүздеріне күлкі үйірілген. Олар аяулы ұстаздарын білім күнімен құттықтады. Биыл нөмірі 28-ші жалпы білім беретін мектепте алғашқы даярлық сыныбы тардай болған оқушыларға өз есігін айқара ашты. Білім ордасының табалдырығын алғашқы болып аттағандардың бірі Адия Амантай. Мектепке енді барамыз, біз оқысы боламыз, жақсы оқып сабақта кілем бестік аламыз. Айта кетейік, биыл облыс бойынша 182 мыңнан астам оқушы 188 жалпы білім беретін мектепке жаңа оқу жылын бастамақ. Оның ішінде 20284 бала бірінші сыныпқа қабылданды. Биыл Ақтау Жаңаөзен қалалары мен Мұнайлы ауданында заманауи үлгідегі 3410 орындық жекеменшік мектептер іске қосылуда. Ақтау қаласы мен Мұнайлы ауданында 4800 орындық 4 мектептің құрылысы жүргізілуде. Десе де 15 мектепте орын тапшылығы бар. Ондағы 3000-нан астам оқушы 3-ші ауысымда оқиды деп күтілуде. Тағы бір жаңалық, оқу жылының ұзақтығы 36 аптадан 34 аптаға дейін қысқартылып, 5 күндік болады және соңғы қоңырау қайтадан 25-ші мамырда соғылады. Мендегі қолда бар ақпар осы, кезекті атыраулық Нұрлыбек бақытқа қарай бағыттаймын. Рахмет, Жасұлан. Әлбетте, алғаш қоңырау бізде де соғылды. Биыл жаңа оқу жылында Атырауда 204 білім ордасы өз жұмысын бастады. 12-нан аса оқушы мектеп табалдырығын аттады. Биыл қосымша тағы 5 жаңа мектеп пайдалануға берілді. Оның ішінде Сармат мамандандырылған мектеп лицей интернаты да бар. Ерекшелігі сол, бұл мектеп Атырауда тұңғыш рет ашылып отыр. 7-ші, 8-ші, 9-ші сыныпқа 150 бала қабылданды. Келесі жылы бұл көрсеткішті 300-ге жетуді жоспарлап отыр. Мұнда 14 мұғалім сабақ береді. Мысалы, 3 қабатты жатақханасы бар және 5 мезгіл тамақпен қамтамасыз етіледі. Пәндік сыныптардан бөлек әскери дайындық үшін арнайы жаттығу алаңы мен заманауи зертханалар және кітапханалар бар. Мектепке қабылданған оқушыларды тиісті сынақтардан өтіп, тестілеуден өтіп, ең үздіктер деп іріктеліп осы мектепке түскен болатын. Ата-аналардың да бұл ретте үлкен еңбектері бар деп есептеймін. Ең бастысы ата-аналардың осы балаларға жақсы білім мен жақсы осы ұлттық нақышта ұлттық патриоттық тәрбие берем деген ниеттерінің арқасында осындай мектебімізге осындай оқушылар жиналып, міне бүгін ашылу салтанатында жиналып отырмыз. Сондай ақ, биыл жекешелік әріптестік негізінде екі бино мектебі де оқушыларды қабылдап бастады. Онда бас аяғы 4000-ға жуық оқушы білім алады. Техникалық базасы толыққанды, жаңа заманауи құрылғылармен жабдықталған. Әр мектепте 100-ге жуық кабинет пен робототехника, кинотеатр және зертханалар бар. Мектеп екі ауысымда жұмыс жасайды. Бірінші кезеңде бізде 2000 бала оқыса, екінші кезеңде басқа 2000 бала оқиды. Сабақ бағдарламасы дәл жалпы орта білім беретін мектептердегідей. Бино мектебінің ең басты ерекшелігі ол оқушылардың қажеттілігі мен дағдыларын ескере отырып, әрбір балаға жаңағыдай мүмкіндіктер, сапалы білім алуға мүмкіндік беру және материалдық техникалық базасы деп айтуға болады. Бұл жерде біздің 6 бірдей зертханамыз бар, 2 биология, 2 физика, 2 химия кабинеттері бар. Десе де өңірде әлі күнге дейін шаусында мектептердің мәселесі өзекті. Қазір таңда 11 мектепте күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Мердігерлер жақын күндері соның екеуін аяқтауды жоспарлап отыр. Қалғаны нақты белгісіз. Сондай-ақ балаларға қауіпті 3 нысан бұзылады. Студия, мендегі бар ақпар осы. Сөз кезегі өздеріңізде.